Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы анықтамалықтар. Сіздер кешегі практикалық сабақтарда анықтамалық құрып бастадыңыздар. Шамалы болса да түсініктеріңіз бар болу керек. Сонда да қысқаша негізгі мәліметтерге тоқталып кетейік. Жалпы анықтамалықтар бұл қолданбалы конфигурация объектісі болып табылады. Олар ақпараттық базада құрылымы мен тізімдік сипаты бірдей деректерді сақтауға мүмкіндік береді. Мысалы, қызметкерлер тізімі, тауарлар тізімі, жеткізушілер немесе сатып алушылар тізімі дейді. Бұл жерде не туралы айтуға болады? Кестеге сақтауға болатын мәліметтер былайша айтқанда, иә? Біздің күнделікті неге айналдыратын болсақ. Ары қарай. Анықтамалық құрылымы. Жалпы анықтамалықтың әрбір элементі кодпен және атаумен сипатталады. Жүйе автоматты түрде нөмірлеу режимін қолдайды. Яғни ол мысалы, не деген сөз, жаңа бір элемент енгізілген кезде оған автоматты түрде код жасақталады деген сөз. Бірдей кодты, яғни код қайталанбайды, жүйе соны қадағалап отырады, бірдей код болмайтын, кодтың қайталанбауын қадағалап отырады және соны бақылауға мүмкіндік береді. Мына жерде суретте көріп отырғаныңыздай, справочникте нумерация деген қасиетінде соны барлық анықтамалықтың ішінде автонумерация жүреді деп көрсетуге болады. Келесі. Код пен атаудан басқа анықтамалықтың әр элементі осы элементті сипаттайтын қосымша ақпаратты қамтиды. Мысалы, өнім үшін бұл мақала, қаптама және тағы басқа туралы ақпарат болуы мүмкін. Бұндай ақпарат жиынтығы белгі бір каталогтың барлық элементтері үшін бірдей, ал анықтамалық мәліметтер оны сақтау үшін қолданылады. Суретте көрсетілген мысалы, реквизиты деген ненің ішінде, справочниктің ішінде, мысалы, реквизиты деген анықтамалық болса, соның ішінде оны бөлек-бөлек номенклатура, характеристика, упаковка, артикул, идентификатор деп бөлек-бөлек сақтауға болады. Анықтамалықтың әр элементінде әр түрлі анықтамалық элементтер үшін құрылымы бірдей, бірақ саны жағынан әр түрлі ақпарат жиынтығы болуы мүмкін. Мысалы, жеке тұлғалар анықтамалығында әр қызметкер үшін байланыс ақпараты немесе отбасы құрамы білімі туралы ақпарат болуы мүмкін дейді. Мұндай деректерді сақтау үшін анықтамалықтың кестелік бөліктері қолданылады дейді. Енді бұл жерде не айтылған? Мысалы, біздерде қатып қалған бәрінде бірдей ақпарат емес, әр түрлі да болуы мүмкін. Мысалы, бізде қызметкерлер тізімі болса, олардың отбасындағы бала саны, білімі, біреуінікі жоғары, біреуінікі орташа, біреуінікі мысалы аяқталмаған жоғары деген сияқты. Сосын байланыс телефондары, мысалы біреуінде бір телефон номер, біреуінде екі, бір адамда үш номер болуы мүмкін. Сондай кезде мәні бірдей, бірақ саны жағынан әртүрлі ақпарат сақтау үшін кестелік бөліктер қолданылады. Келесі. Анықтамалықта элементтер иерархиялық түрде орналаса алады. Мысалы, номенклатура анықталмағында келесі топтар құрылуы мүмкін дейді. Тұрмыстық техника, аяқ киім, өнім және тағы басқа. Мына жерде иерархия пунктінде иерархия групп и элементов деп таңдау керек ол үшін. Ал келесі түрі иерархияның, онда каталог элементтері топтарға емес, сол каталогтың басқа элементтеріне қатысты болады. Мысалы, бір тапсырма бірнеше басқа тапсырманы қамтуы мүмкін. Ол кезде иерархия элементов деген нені көрсету керек пункті. Так, әртүрлі анықтамалықтар бір каталогтың элементтері, мысалы, басқа каталогтың элементтеріне немесе топтарына бағынуы мүмкін. Бұл жерде владельцы дейді, иеліктерін көрсететін пункт, иелерін сол жөнінде қысқаша келтірілген.
Енді келесі анықтамалықтың формалары. Жалпы форма не үшін керек? Сіздер бұған дейін Visual Studio ортасын өткенде Windows приложенияларды құрғанда формалармен жұмыс істедіңіздер. Форма деген былайша айтқанда терезе кішкентай, оған қажет элементтерді қойып, интерфейсті қосымшалар құруға болады. Мысалы, сіз енгізу өрісін, батырманы қойып, қолданушымен компьютер бағдарлама арасында байланыс ұйымдастырып, батырманы басқан кезде, мысалы, бірдеңе есептеледі, немесе келесі терезе ашылатындай қылып, сондай қосымшалар құрдыңыздар. Сол кезде форманың не екенін шамалы уже қазір түсініктерің бар, форма дегеніміз не екенін. Сол сияқты анықтамалықтың да өзінің формалары болады. Ол не үшін керек қолданушыға, пайдаланушыға? Ол мәліметтерді көру үшін, өзгерту үшін, ұсыну үшін әртүрлі формалар. Негізі автомат түрде жүйе барлық қажетті формаларды құра алады. Бірақ онымен қатар қолданушы, мысалы, белгілі бір нақты форманы өзі құрып алады. Жаңа келесі слайдқа баратын болсақ, форманың түрлері ол элемент формасы, тізім формасы, таңдау формасы. Сондай форманың түрлері бар. Енді қысқаша әрқайсына жеке-жеке тоқталатын болсақ, тізім формасы бұл көру үшін арналған форма, қарау үшін мәліметтерді анықтамалықтың ішіндегі. Бұнда жоюға болады, жаңасын қосуға болады, жойылатын элементтерді астыға қарай мысалы түсіріп тастауға болады, сұрыптап қоюға болады деген сияқты. Әртүрлі нелерді, таңдауларды ұйымдастыруға болады. Мысалы, белгілі бір әріптен басталатын ішіндегі товарларды таңдап алу, немесе сондай әртүрлі, мысалы, коды осындай болатын, немесе поставщигі, мысалы, белгілі бір не болатын нелерді таңдау деген сияқты. Келесі элемент формасы ол нақты бір элементке қатысты мәліметтерді қарау және өзгерту үшін қолданылатын форма. Ол мындай түрде болады. Міне, барлық нақты бір элемент туралы барлық мүмкін болатын мәліметтер бір формаға көрініп тұрады. Осы жерден қарайтын болса қарап, өзгертетін болса өзгертуге болады. Келесі топ формалары, енді айтып тұрғандай, группировка ғой. Группировка, иә, мысалы, бұл белгілі бір топқа жататын ақпараттар туралы не форма, былайша айтқанда. Келесі таңдау формасы, немесе топты таңдау формасы дейді. Мысалы, бір тауарлардың ішінде бір фирмаға жататынды топтау керек болады, иә, немесе таңдап алу керек болады. Сондай кездерде осындай формулалар қолданылады. Осы әзірге бүгінгі тақырыбымыз. Арғарай қазір неде берілген сұрақтарға жауап бересіздер.